Қазақстандықтар медициналық скринингтен өтуге міндеттелет. Бұрын бұл тексеріске адамдар тек нұсқаулық арқылы шақырылатын. Денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекстің жаңа жобасын талқылау аясында осындай ұсыныс жасалды. Жалпы алдағы уақытта осы халық денсаулық туралы кодекстің 70% жаңартылып өзгертілмек. Оны қарастыруға министрліктің үкіметтік емес ұйымдардың фармацевтикалық компаниялардың өкілдері келді. Медицина саласы туралы жаңа заңда дәрі-дәрмектің қол жетімділігі, дәрігерлердің жалақы нормасы сынды өзекті мәселелер де көрсетілді. Барлығы 1000-ға жуық ұсыныс жасалған. Кодекске өзгертулер енгізуге ешқандай қосымша қаржы жұмсалмайды. Негізгі акцент осы азаматтың денсаулықтарын профилактикасына жіберілетін болады. Оның ішінде бірқатар нормалар көрсеттік, то есть олардың міндеттемелері мен құқықтары. Бірінші очередте, екіншіден олардың тиісті медосмотр өту, скринингтер өту, сонымен қатар өзінің денсаулығын сақтаумен альянсу, вот негізгі жобаларды осындай салдық. Сонымен қатар мемлекеттік органдардың бақылау құзыреттерін күшейту туралы нормалар отырдық.